Бокстан Дубайда өткен Азия чемпионаты өз мәресіне жетті. Еліміздің ерлер командасы аталмыш жарыста бірде-бір алтын медаль еншілей алмады. Ал нәзік жандаруларымыз болса, керісінше, 10 салмақ дәрежесі бойынша 8 алтын жеңіп, құрлық рекордын жаңартып отыр. Ерлер командасы құрлықтық чемпионатты бірде-бір алтынсыз аяқтады. Финалға 5-1 жерлесіміз шықса да, ақтықсында қазақстандықтар жүлделі тұғырдың биігінен көріне алмады. Құрамамыздың қоржынында 5 күміс және 1 қола медаль. Over a period of time, but there are still things that he wants to achieve. This will be his fourth. 69 келіге дейінгі салмақ дәрежесінің финалында қарағандылық былғар қолғап шебері Абылайхан Жүсіпов, Өзбекстан боксшысы Боб Осман Батуровқа есе жіберді. Жерлесіміз бірінші раундта қабағын жарып алып, жекпе-жек уақытынан бұрын тоқтатылды. Нәтижесінде төрешілердің бөлек шешімімен жеңіс өзбек боксшысына бұйырды. Абылайхан құрлықтық жарыста ел намысын қорғаған қарағандылық жалғыз боксшы емес. Әйелдер арасында 64 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен Милана Сафронова жарыс қорытындысы бойынша алтыннан алқа тақты. Финалда нәзік жанды аруымыз Үндістан елінің спортшысын төрешілер шешімі бойынша жеңе білді. Еске сала кетсек, аталмыш құрлықтық чемпионатта қазақстандық арулар 10 салмақ дәрежесі бойынша 8 алтын медаль еншілеп, Азия рекордын жаңартты. Бекежан Ардағұлы, Николай Шевелев, 5-арна.